Қазақстан бейбіт мақсат үшін ядролық отын өндірудің жаһандық технологиялық тізбегінен лайықты орын алуға ниетті. Елбасы ақшыта өткен ядролық қауіпсіздік жөніндегі саммитте осылай деп мәлімдеді. Нұрсұлтан Назарбаев Біріккен ұлттар ұйымы аясында барлық елдің қатысуымен терроризмге қарсы күрестің жаһандық жүйесін құру қажеттігінде сөз етті. Ал басқосуға қатысқан өзге де мемлекет көшбасшылары қазақ елінің ядролық отын банкін құруға атсалысатындығын айрықша атап өтті. Қазір ядролық терроризм әлемге қауіп төндіріп тұр. Жуырда ғана лаңкестер Брюссельде атом электростанциясын жарып жібермек болды. Алайда қауіпсіздік органдары құрылған жоспарды әшкерелеп, қылмыскерлердің жолын кесті. Бұл сұмдық жағдай Вашингтонда өткен саммитте көтерілген басты мәселе болды. 50-ден астам мемлекеттің басшылары бір үстел басына жиналып, қауіп-қатердің алдын алуға бағытталған шараларды талқылады. Маңызды жиыннан елімізде қалыс қалмады. Қазақстанның әлемге ядролық қарудан бас тартуды үндейтін игі бастамасын хан көшбасшылары жақсы біледі. Сондықтан президент Нұрсұлтан Назарбаевқа бұл жерде ілтипат ерекше. АҚШ мемлекеттік хатшысы Джон Керри елбасын жанынан бір елі жібермеді. Украина президенті Петр Порошенко да әңгімеге тартты. Жоғары мінберден де қазақ көшбасшысы алғашқылардың бірі болып сөз алды. Нұрсұлтан Назарбаев еліміздің ядролық нысандар қауіпсіздігі жоғары деңгейге қойылған санаулы ғана мемлекеттің бірі екенін жеткізді. У нас на национальном уровне реализован комплекс мер по физической и ядерной безопасности. Усовершенствована система экспортного контроля ядерных материалов. Ведется работа по созданию идентификационного центра ядерных радиоактивных материалов. Исследовательские реакторы Института ядерной физики в Алматы переведены на неискобращенное топливо. Будет ускорена реализация аналогичного проекта в Национальном ядерном центре нашей территории. Обеспечена передача на хранение 210 тонн отработанного ядерного топлива. Все ядерные объекты находятся под всеохватывающим контролем МАГАТЭ. Дегенмен қазір бейқам жататын кез емес. Жаһандық терроризммен күресте жалғыздың үні шықпайды. Бұл ретте Нұрсұлтан Назарбаев күш біріктіруге шақырды. Президент тек сонда ғана қауіп-қатердің алдын алуға болады деді. Под эгидой ООН назрела необходимость создания глобальной сети борьбы с терроризмом с участием всех стран. Взять на учет буквально все. Только так мы можем победить в этой необъявленной войне. Ал АҚШ президенті Барак Обама бұған дейін өткен саммиттің жетістігіне тоқталып өтті. Ақ үй басшысы әлемде ядролық қауіпсіздікті сақтауға бағытталған 260 нақты міндеттің үштен бірі орындалғанын жеткізді. Шамамен 10 мемлекет байытылған уран мен плутониден бас тартқан. We have measurably reduced the risk. Жүйелі жұмысымыздың арқасында лаңкестік топтар ядролық қару немесе оны жасайтын заттарға қол жеткізе алмады. Біз террористер Бельгияның атом электростанциясына қызыққанын білеміз. Олар Сирияда химиялық қару ретінде көгілдір отынды қолданды. Егер ядролық қаруға қол жеткізетін болса, онда нақақтан нақақ бейбіт халықты қырып салады. Сондықтан біз оларға қарсы тұрып, ядролық қауіптен қорғануымыз керек. Қазақстан ядролық отын банкін құру арқылы әлемде қауіпсіздікті сақтау ісіне өлшеусіз үлес қосты. Бұл стратегиялық нысанның маңызы жоғары. Это было важно для решения и иранской ядерной проблемы. В будущем желающие использовать ядерную энергию в мирных целях могут не создавать каждое у себя обогащение, а пользоваться этим банком. Мы являемся депозитариями Международного банка такого низкообогащенного ядерного топлива. Совместно с МАГАТЭ успешно реализуется пилотный проект автоматизированного учета, контроля и защиты всего цикла добычи и обогащения урана. Қазақ елінің ядролық отын банкін құруға атсалысқандығы саммитте айрықша аталып өтті. Басқосуға қатысушы мемлекеттер бірыңғай мәлімдеме жасап, қауіпті қаруды әлемге таратпау үстінде қазақ елінің қосқан үлесі зор екенін жеткізді. Бүгінде ядролық отын банкін құруға қатысты құқықтық мәселелер шешімін тапты. Жұмысты бастауға толық негіз бар. Қазақстан является вот лидером. Қазақстан көпке үлгі мемлекет. Ақ үй басшылары президент Нұрсұлтан Назарбаевты бұл саммитте ерекше қарсы алып, біздің президентіміз алғысын айтты. Қазақ көшбасшысы ядролық қарудан бас тартып, осындай жиындарға белсенді түрде қатысып келеді. Жаһандық қауіпсіздікті сақтауда Қазақстан маңызды рөлге ие. АҚШ президентінің бастамасымен қолға алынған ядролық қауіпсіздік жөніндегі саммит мұндай форматта соңғы рет өткізіліп отыр.
Бұл ретте Нұрсұлтан Назарбаев жаһандық мәселелер қаралатын келесі ауқымды басқосуды енді Қазақ жерінде өткізуді ұсынды. Бұл атом полигонын жауып, ядролық қарудан бас тартқан елімізге көрсетілген құрмет болатын еді, деді елбасы. Назерке Адрахманқызы, Айгүл Әділова, Жұмағали Біргебаев, Дулат Интебеков, 24 KZ, президент телерадио кешені көмегімен Вашингтоннан.